Біріншіден жаңағы келе жатқан енгізулер біріншіден мен ойлаймын халыққа жақсы болады, өйткені тарифтер кішкене азаяды. Бірақ біз бәріміз түсініп отырмыз, бүгінгі міндетті автосақтандырудың заңы адамдарға сәйкес келмейді, бүгінгі заманауи заң емес деп айта аламыз. Сондықтан сақтандыру нарығы және жаңа мемлекеттік органдар солар бәрі бірігіп жаңа заң жазып жатырмыз. Сол жаңа заң 1-2 жылдың ішінде шығу керек. Мен ойымша сол заң сол жерде де лимиттер де қарастырылады. Мысалы, бүгін максималды лимит сақтандыру төлемінің лимиті 600 МРП. Біздің ұсынысымыз оны 1000 МРП-ге дейін көтерейік. Егер біз мүлік туралы айтып отырсақ, егер біз адамдар туралы айтып отырсақ, оның да лимиттерін көтеруге болады. Бірақ егер біз лимиттерді көтерсек, онда сақтандыру тарифтерін де көтеру керек. Өйткені мен айтқандай, бүгін 95% жаңағы сақтандыру төлемі 95% құрайды. Сондықтан ешбір сақтандыру компаниясы артық ақша төлемейді. Жиналған ақшадан ғана ақша төленеді. Біздің сұранысымыз тарифтерді жіберу. Тарифтерді жіберу дегеніміз, егер сақтандыру компаниялары тарифті өздері белгілесе, сонда сақтандыру нарығында немесе өз жаңа продукт сол өте жақсарады.